Өткен жылы Тасқала ауданында жалпы сомасы 2 миллиард 770 миллион теңгені құрайтын 8 бюджеттік инвестициялық жоба жүзеге асырылған. Ауылдарды абаттандыру, тұрғындардың өмір сүру сапасын жақсарту, қосалқы мал шаруашылығын дамытуға қолайлы жағдай жасау мақсатында жергілікті қазына қаражаты есебінен біркелкі жұмыстар атқарылған. Тасқала ауылы тұсында жолаушыларға арналған кешеннің құрылысы жүріп жатыр. Бұл өз кезегінде сапарлағандар үшін қолайлы жағдай туғызбақ. Алайда құрылыста іркіліс бар. Нысанның іске қосу мерзімі өтсе де, әлі күнге жұмыстар бітпеген. Ал Амангелді ауылындағы білім ордасын күрделі жөндеуі кестеге сай жүріп жатыр. Қазір негізгі жұмыстар аяқтала келген. Жергілікті мердігер осы жылдың сәуір айына дейін мектепті толық іске қосуға уәде беріп отыр. Сәтін салса, ауылдағы оқушылар оқу жылының 4-90-да мектеп партасына қайта жайғасатын болады. Осы ауыл халқының ас атасына деген сұранысын екі наубайхана толық қамтамасыз етіп отыр. 285 ауласы бар елді мекен тұрғындары нан өнімдерін осы жерден алады. Тәулігіне жоғары сұрыптоннан 120 бөлке нан пісірілсе, бағасы 200 теңге. Осы жерде 20 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Ауданда атқарылған жұмыстар жайы халықпен кездесуде баян етілді. 2022 жылы ауданда жоспарға енгізілген бірқатар автомобиль жолдары күрделі жөнделген. Тасқалада 3 қабатты 18 пәтерлі үйдің құрылысы аяқталып, кезекте тұрғандарға берілген. Әлеуметтік нысандарды күрделі жөндеу, халықты сапалы ауыз сумен қамту, жер телімдерін беру, шағын елді мекендерді көгілдір отын желісіне қосу, өзге де бағыттар бойынша атқарылған жұмыстар жетіп жатыр. Жүзеге асырылған жобалар, алдағы жоспарлар жайын аудан әкімі Бауыржан Айтмағамбетов баяндап берді. Мысалы, биыл республикалық және облыстық бюджет есебінен 2 миллиард 300 миллион теңгеге 7 жоба жүзеге асырылатын болады. Ауыл шаруашылықта ауданда қай сала бойынша да жоғары көрсеткіштер бар. Мал саны өсіп, асылданып, диқандар қамбаға қажетті дәнді дақылдарын құйып келеді. Жыл санап егістік көлемі де артып отыр. 2022 жылы өсімдік шаруашылығына мемлекеттен 49 миллион 377 мың теңге субсидия төленген. Есептік кездесуде сөз алған облыс әкімі соңғы жылдары ауылға бетбұрыс басталған, елде тұратын ағайынға мемлекет тарапынан нақты қолдау бар екенін, қалғаны ерінбей еңбек ету керектігін айтты. Әсіресе кәсіпкерлік саласын дамыту маңызды. Бұрынғыдай тек атаулы әлеуметтік көмек маған қашан береді екен, немесе қоғамдық жұмысқа мені кім алады екен деп өз алақан жаюдан кететін уақыт келді. Мен барлық жерде осыны айтып жүрмін. Әсіресе жастарға соған үйренбейікпіз. Енді қиын кезде мемлекет жаңа атаулы әлеуметтік көмекті беруге мұқтаж болды. Енді біз жұмыс істейтін уақыт келді. Ешкімнен кем емеспіз. Сол жұмысты біз қазір жергілікті жерде міне бастап жатыр. Біздің жастарымыз мемлекет тарапынан тек қана қолдау болады. Тасқала тұрғындарын толғантатын мәселелер де жоқ емес. Балалар ойын алаңдары, көлік және жаяу жүргінші жолдары, шеткері аудандар үшін оқушылар тасымал ұйымдастыру есептік кездесуді көтереді. Жиі сөнетін жарық бұл жерде де өзекті. Аудандағы электр желілерінің 82% тозығы жеткен. Өңірдегі желілерді толық жаңғыртуға 2023-2025 жылдарға біздің облысқа ел қазынасынан 20 миллиард теңге бөлінетін болған. Бірақ әлі күнге бұл механизм нақты шешімін таппай келеді. Сол себепті әзірге қолда барымен базар болуға тура келеді. Ауылдағы электр қуаты жарық ма, линиялары бар ғой, электр линиялары. Соларға қаражат бөлінді ма? Солар реттеледі ма? Қай уақытта реттеледі? Өткен екі күннің бірінде жарық болмайды ауылымызда. Тасқала ауданына өзінің ерекше проектісі бар. Өздерің білесіңдер, мына тауларға байланысты жоғары вольттық желілері өте қауіпті жағдайда бүгінгі күнге. Енді күрделі мына мәселе бойынша түгелдей құжаттар әзір болғаннан кейін тек қана республика көлеміндегі бөлінетін қаржыны күтеміз. Бұған дейінгі кездесулерде көтерілген мәселелердің бірқатары оң шешім тапқан. Аудан әкімінің жұмысына өз бағаларын бергендер әлі де атқарылатын жұмыстар жайын жеткізді. Ұсыныстардың барлығы да ескерусіз қалмайды. Кезең-кезеңмен өз кезегінде жүзеге асырылатын болды. Темір жол астындағы өткелді биылғы жылы жөндейміз деп жобамыз бар. Енді асфальт салып бере алмаймыз ол жерге, өзіңіз білесіз, су жиналатын жер. Тегістеп, жаңағы апокумен төсеп, жаңағыдай жерлетіндей қылып бір мүмкіншілік. Жаңағы су мәселесі шешіліп жатыр, насостар алынды, комхозға жаңа насостар, солар уақытымен ауыстырылады. Ескі ештеңе салынбайды, барлығы да жаңа насостар. Енді жаңағы светтің мәселесін өзіңіз білесіздер, барлық жерде тозығына жетіп тұр. Экономиканың қозғалқыш күші бұл жеке инвестиция тарту. Осы орайда 2023 жылы ауданда жалпы сомасы 2 миллиард 114,3 миллион теңге құрайтын жеке инвестициялық жобаларды іске асыру жоспарда. Өткен жылы ауқымды жұмыстар атқарылды. Бірқатары осы жылы аяқталады. Туған жерді көркейту, дамыту жолындағы бастамаларды іске асыруда аудан тұрғындары жергілікті атқарушы органдармен жұдырықтай жұмылып қолдау көрсетіп келеді. Есептік кездесуге келген тасқалалықтар осылай деп тарқасты. Ақболат Мұстажабұлы, Талғат Мұратбаев, Қалыбек Ақырап, Ақжайық жаңалықтары.